Ақтау қаласы мен іргелес жатқан Маңғыстау ауылының тұрғындары химиялық қалдықтармен қауіптеніп отыр. Экологтар ашық аспан астында жатқан күкірт қалдықтары ауаны ластап, қоршаған ортаға қауіп-қатер тудырып жатқанын айтып дабыл қағуда. Ал аумаққа жауапты кәсіпорын бұл жерді залалсыздандыруға асығатындары жоқ. Мұнда кезінде күкірт қышқылы зауыты болған. Бүгінде сол өндірістің бос қаңқасы ғана қалды. Кеңес дәуірінен қалған 100 000 тонна күкіртті мырыштың минералдар қоспасы осында әлі жатыр. Аумағы қоршаусыз, үсті көмілмеген. Ал жақын маңдағы елді мекен жұрты адам денсаулығының күрт нашарлауы осы қалдықтардың салдарынан деуде. Жас сәбилер ауру жатыр, мысалы. Олар неден? Барлық осы заводтардың әсерінен, иә. Жерде құм мен араласып, әсіресе Маңғыстауда екі күннің бірі жел, шаң. Былтыр экологтар мұнда тексеріс жүргізді. Кемшілікті анықтағаннан кейін өндіріс қалдықтарын жою туралы ескерту жасаған. Алайда бұған мекеме басшысы құлақ аспапты. Сот бұл аумақтағы зиянды қалдықтарды жою жөнінде үкім шығарған. Үкіммен келіспеген қазазот мекемесі көп ұзамастан біздің нұсқауымызға қарсы шағым арыз түсірді. Әлгінге дейін бұл нұсқауды орындаған жоқ. 2010 жылы табиғатты қорғау прокуратурасының ұсынысымен заң бұзушылықты жою талап етілді. Іс сотқа жолданды. Ал сот бұл талапты орынды деп тапты. Кең үйінділер халық денсаулығына да әсер етуі әбден мүмкін дейді дәрігерлер. Әрбір химиялық зат көп мөлшерде жинақталғанда өз белгілі бір көлемде адам организміне қарсы қызмет ететіні ол мына жалпы белгілі зат деп айтуға болады. Мән-жайды анықтау мақсатында қазазот мекемесіне хабарластық. Алайда мұндағылар біріне бірі сілтеп, қандай да бір ақпарат беруге келісім бермеді. Олардың айтуынша күкірт қалдықтары қоршаған ортаға еш зияны жоқ. Сондықтан біз экологтардың уәжіне қарсымыз. Сот шешіміне апелляциялық шағым береміз дегенде пікір айтты. Химиялық қалдықтардың беті қашан жабылары қазірге белгісіз, ал зиянды қалдықтар ашық аспан астында сол қалпында жатыр. Бақытжан Сатылханұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы.